Баршаға сәлем, достар! iPhone 11 Pro ойнатылып жатыр Телеграмда, достар. Осы Телеграм и описание комментарияда Телеграмның ссылкасы болады. Осыған срочно кіріп, Телеграмда ойынға қатысамыз. Просто Телеграм кіреміз, болды, достар. Осы iPhone 11 сіздікі болуы мүмкін. Баршаға сәлем, достар! Сіздермен спорт жаңалықтары. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады. Канело бокстағы жетістігінің сырын айтты. Екінші орта салмақтағы әлемнің абсолют чемпионы Саул Канело Альварес өзге салмақтағы абсолют америкалық Джермалл Чарломен жекпе-жек алдында жетістігінің басты себебін айтты, деп хабарлайды. Флойд Мейвезер: «Жеңілу маған шын мәнінде көмектесті. 23 жасында әлемдегі ең мықты боксшымен айқасу жақсы ой емес. Сол кезде мен уақытымды әлі келмегенін түсіндім. Бірақ мен өзіме ерте ме, кеш пе осыған жетемін, әлемдегі ең мықты боламын деп сөз бердім. Міне, сол маған мотивация болды», – деп береді Канелоның сөзін. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады.